Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қазақстан жерін 100-ден астам ұлт өкілдері құтты қонысына айналдырған. Біз бүгінгі таңыздарымызға ең алдымен осы бейбіт өмірдің тұрақтылық пен батылдықтың арқасында қол жеткіздік. Бүгін су тасқынынан зардап шеккен Көкпекті кентінің балалары Көкшетауға аттанды. Және де осы оқушылардың бүгінгі көңіл күйлері өте көтеріңкі, осы балдәуренге баратындарына өте қуанышты. 1 мамыр Қазақстан халықтар достастығының мерекесін Саран қаласы атап өтті. Биыл 60 жылдығын тойлап жатқан шаһарда 500-ден асқан адам шеруге шықты. Мерекелік шарада әндер айтылып, шашу шашылды. Толығырақ келесі материалда. Бұл күні Саран қаласында өмір сүретін ұлттардың барлығы өздерінің ұлттық киімдерін киіп, тағамдарын көпшілікке көрсетті. Салтанатты шеру аяқталған соң шаһар басшысы тұрғындарды мейраммен құттықтап, ізгі тілектерін білдірді. Баршаңызды Қазақстан халқы бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл ғасырлар бойы Қазақтың кең байтақ даласын мекендеген ұлт пен ұлыстарды жақындастыра түсінетін мереке. Еліміз аман, жұртымыз тыныш, бауырымыз бүтін болсын ағайын. 1 мамыр күні ауа райы да ашылып, тұрғындардың көңіл күйін көтерді. Мерекеде әр ұлт өкілі өз өнерлерін көрсетіп, ұлттық билерін қала тұрғындардың назарына паш етті. Құтты болсын тойларың, сәтті болсын ойларың, баршаңызға бақытты, баршаңызға шаттықты, тілейміз майда. Қазіргі таңда Қазақстанда 100-ден асам ұлт бар. Ал Саранда бір шаңырақтың астында 70-ден астам түрлі ұлт өкілдері тату тәтті өмір кешуде. Әрбірінің шаһар дамуына қосқан үлестері зор. Ұлыстың ұлы күні 1 мамыр ынтымақ күні, бірлестігі күні, біз өзіміздің ұжымымызбен осы жерге жиналып, бүкіл халыққа Қазақтың ұлттық дастарханын жайдық. Бұл дастарханда ең бірінші біздің ұлттық тағамымыз бұл бес бармақ. Міне, бес бармақта әрине қазы, қарта болу керек, ет, бұның бәрі сүрленген болу керек. Дұрыс жасалған бес бармақтың өзі тағамы бұл тек қана қазақ халқына сіңген деп ойлаймын. Мерекеде шаһардың белгілі әншілері, оркестрлер халықтың көзайымы болды. Салтанатты шара арнайы концерт және би кешімен жалғасын тапты. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ерін Жомарт, 1 Қарағанды телеарнасы. Қазақстан жерін 100-ден астам ұлт өкілдері құтты қонысына айналдырған. Елдегі ауызбіршілік пен татулықтың белгісі ретінде олар 1 мамыр бірлік күнінде Бұқар Жырау даңғылына шеруге шықты. Алуан түстермен көмкерілген мерекеге түрлі ұлыстың ұлт киімдері одан сайын әр берді. Слава всем карагандинцам! Пусть процветает наш родной Казахстан! Ура! В единстве наша сила! Мерекені тойлауға жиналған түрлі ұлт өкілдері сапқырып Бұқар Жырау көшесінде бейбітшілік шеруін өткізді. Көктем мерекесінде күн күлімдеп салтанатқа келгендерге молынан ұрын шашты. Туысқандық мерекесіне жиналғандар оң қолдарын кеудесіне қойып әнұранды орындады. Орталық қазақстандықтарды ең бірінші болып аймақ басшысы Бауыржан Әбішев құттықтады. Әрбір қазақстандық үшін отанға деген сүйіспеншілік пен патриоттық сезімнің, азаматтық борыш пен жалпы ұлттық келісімнің мерекесі. Себебі біз бүгінгі таңыздарымызға ең алдымен осы бейбіт өмірдің тұрақтылық пен батылдықтың арқасында қол жеткіздік. Ұлтаралық қатынастарды үйлестіруде Қазақстан халқы облыстық ассамблеясының алатын орны бөлек. Бірлік мерекесінде осы шаңырақтың астына біріккен аймақтағы 23 этномәдени бірлестіктер кең дастархан жайды. Ал оларға облыс басшысы Бауыржан Әбдішев 800 мыңға жуық сыйақы табыстады. Областному литовскому культурному центру Литуаника. Бейбіт аспан астында еліміздің көктуы самал желмен ойнады. Сахна төрінде шырқалған әндер болса, еліміздегі татулықты дәріптеді. Тарихы кеңінен нәр алатын 1 мамыр достық пен келісім мерекесін Қазақстан халқы осымен 18 жыл қатарынан атап өтуде. Бірлік тәуелсіздік еліміздің ажырамас белгісіне айналып үлгерді. Халықтар
Достық мерекесі құтты болсын! Да здравствует единство народов Казахстана! Жайна Казахстан! Жаса Казахстан! Алға Казахстан! Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Жүргізушіге киім ұсынған Эмилио ерлер киім салоны. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль, сауда белгілермен. Торговая марка Галвин представляет. Эконом-серия профиль Галдек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Бүгін су тасқынан зардап шеккен Көкпекті кентінің балалары Көкшетауға аттанды. Бурабайдағы Балдаурен оқу сауықтыру орталығына демалуға бара жатқан оқушылар 15 күн бойы болып тегін ем шаралар қабылдап қайтпақ. Су тасқынан зардап шеккен ауыл тұрғындарын біздің түсілім тобымызда шығарып салды. Көкшетау өлкесіне тынығып қайтуға 50 отбасының балалары аттанды. Апатты жағдайдан қиындыққа тап болған бүлдіршіндер үшін осындай игі серпілістің тигізер әсері мол дейді жергілікті өңір басшылары. Арқаның кербез жері Көкшетауда орналасқан Балдаурен лагеріне балалар үшін қаржыны Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі мен облыстық білім басқармасы бөліп отыр. 3 пен 10 сынып аралығындағы оқушылар мамыр айының 1 мен 21 күндеріне дейін тегін сауығып қайтпақ. Осындай қолдауға ие болған бүлдіршіндер басшылыққа алғыстарын айтудан таңбады. Сол Көкшетаудың Балдаурен демалыс орнын телевизордан көптеп көретінбіз және де интернеттерден көптеген жаңалықтарын алатынбыз және де осындай демалыс орнына жіберіп жатқан осы басшылықтарға және осы мектебіміздің басшылықтарына көптен көп рахмет айтқымыз келеді және де осы оқушылардың бүгінгі көңіл күйлері өте көтеріңкі осы Балдауренге баратындарына өте қуанышты сіздерге рахмет айтқым келеді. Таза ауа мен табиғаттың сұлулығына бай өлкеге сапар балалардың санасына серпіліс беріп, ширығып қайтуға мүмкіндік болмақ. Бүгінгі тізімде болмаған басқа да балаларды келешекте лагерге жіберуді жергілікті билік өкілдері назардан тыс қалдырмайтын болды. Ал Көкпекті де су тасқынынан зардап шеккен 200-ге жуық отбасының барлығы қазіргі кезде азық-түлік, киім-кешек пен жан-жақты қамтамасыз етілуде. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда 50 сарбазды әскер қатарына шығарып салды. Отан қорғаушылар күні мен жеңіс күніне тұспа-тұс келген іс-шараға Бауыржан Әбдішев арнайы қатысты. Аймақ басшысы ауған соғысының ардагері Мейрам Кәрібаевтың отан үшін көрсеткен ерлігін құрметтеп темір тұлпардың кілтін табыс етті. Толығырақ тілші бейнематериалында.
Әскер қатарына жас сарбаздарды шығарып салу салтанатына облыс әкімі, Ұлы Отан соғысының ардагерлері, ауған сарбаздары мен Астана өңірлік әскери қолбасшыларының басшылары қатысты. Мерекелік шарада алғашқы сөз кезегін алған Бауыржан Әбдішев жауынгерлерге хақ жол тіледі. Өшпес ерлік пен өлшеусіз даңқтың өнегесіне айналған бабалар аманатына адал болу, тәуелсіздік Қазақстанның бейбіт аспаны мен тыныштығын қорғау сіздердің асқақ борыштарыңыз болмақ. Отан алдындағы әскери борыштарыңды адал атқаратарына сенімдемін. Сіздерді тәрбиелеген ата-аналарыңызға да алғысымыз шексіз. Отан үшін отқа күйіп, суға батқан батыл ержүрек Бауыржан Момышұлының ұрпақтарымыз деп көкірегінде халқымыздың алдында азаматтық борышымызды ақтаймыз деген патриоттық сезімдермен бүгін 50 жас сарбаз әскерге аттанбақ. Отан қорғаушылары шара ұйымдастырушыларына алғыс білдіре отырып, ата-аналар мен барша қарағандылықтардың оларға артып отырған үміттерін ақтайтындарына сендірді. Жеріміздің, оқыған мектебіміздің ата-анамыз атына кір келтірмеуімізге тырысуымыз керек. Және де азаматтық борышымызды әскерде ұқыпты, адал қызмет етуіміз керек. Өзін еркек деп санаймын деген жігітке әскерге бару деген отан борышы деп санаймын. Сондықтан әр жас балаға жаңа әскерге барған дұрыс жөн деп санаймын. Аталмыш шарада ауған соғысының жауынгері Теміртаулық Мейрам Кәрібаевтың майданда көрсеткен еңбегі үшін облыс әкімі темір тұлпарға мінгізді. Қос аяғынан айырылған батырдың ерлігі әскерге жөнелгелі отырған жауынгерлерге үлгі болмақ. Құрметті жауынгерлер, сендерге зор денсаулық, қызметте жетістік тілеймін. Туыстарың мен достарың, бүгінде сендер осыған лайықсыңдар деп санаймын. Сонымен қатар облыс басшысына көрсетіліп отырған көмек үшін алғыс айтамын. Көп рахмет. Салтанатты жиында мектеп оқушылары да алдағы қатарлы ағаларымыз басшы, біз қосшы, ел намысын ақтаймыз деген оймен тілектерін білдірді. Барлық осы ер жігіттер, барлығымыз әскерге барып келді, аман есен тілеймін. Егемендігіміз мәңгі, тәуелсіздігіміз тұрақты болсын. Айман Сағатай, Айдын Жақан, Ерні Жомарт, бірінші қараған телеарнасы. Шахарымыздың электр желілерінде апатты жағдай аз болмайтыны белгілі. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысшылары күніне 10-нан астам үйлерге қызмет көрсететін көрінеді. Ал олар көлікті сертхананың көмегіне жүгінеді екен. Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде тәулік бойы жұмыс істейтін көлікті зертхана шеу. Апатты жағдайдан бөлек аталмыш көлік 3000-ға жуық трансформаторлық станцияны жұмысын қадағалайтын көрінеді. Әр аппараттың жарығын, техникасын, тоқ желісін тексереді екен. Сөзіміздің шындығын дәлелдеу үшін Қарағанды жарық жұмысшыларымен бірге қаламыздың оңтүстік шығысындағы апат орнына барған болатынбыз. Ең әуелі олар техника қауіпсіздігін тексеріп алды. Дәрігерісіне ұқсас келген электрик бұндай ақауда еш қателеспеуі тиіс. Электр желісін атқаруға 15 минут кетсе, 6000 вольттық кабельді жалғауға әжептәуір уақыт кетеді екен. 1000-нан астам тұрғыны бар станцияда апат артық тоқ жағудан болған көрінеді. Данный выезд повредился кабель между ТП-374, ТП-380. Вот выехала лаборатория определить место порыва, место повреждения на кабельной линии 6 кВт. Аталмыш кабель жерде болғандықтан зертханалық көліктің көмегі аса зор болған тәрізді. Күні-түні ауысымен жұмыс істейтін қызметкерлердің болса, халыққа көмегі көп. Гүлнәзия Мейірханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Алаш Прайд жауынгерлер клубының мүшелері балалар үйінің тәрбиеленушілерін мерекемен құттықтады. Қарағандылық спортшылар мерекеге орай панасыз қалған бүлдіршіндерге сыйлықтар табыстады. Толығырақ тілші бейне материалында. Майқұдық елді мекенінде орналасқан облыстық жетім балалар үйінің тәрбиеленушілері Қазақстан халықтар бірлестігі мерекесінде табысталған сыйлықтарға дән риза болды. Жас балғындарды қуантқан Кеншілер қаласының намысын әлемдік аренада асқақтатып жүрген Рамазан Әлгереев. Алаш Прайд клубының мүшесі панасыз қалған балғындарға қолынан келгенше көмектесетіндігіне сендірді. Бүгін бұл балаларға сыйлықтар табыстап жатырмыз. Негізі біз ережесіз жекпе-жек түрлері бойынша өз өнерімізді көрсетеміз. Осындай көмегімізді келешекте де жалғастырамыз. Бұл күні тек сыйлықтар табысталған жоқ. Сонымен қатар белгілі спортшы балаларға өз білгенін үйретіп, қалай биіктерден көрінудің жолдарын түсіндірді.
Рамазан Әлгерейттің жекпе-жек түрлерімен айналысып жүргеніне бірнеше жыл болды. Осы уақыт арасында әлемдік республикалық турнирлардың жеңімпазы атанып, ел мерейін үстем қылды. Белгілі ережесі жекпе-жек шебері ағымдағы айдың 18-інде Грозный қаласында өтетін халықаралық турнирді күтуде. Аталмыш байрақты бәсекеде Әлгерей Алаш Прайс жауынгерлер клубының атынан шығады. Я выступаю в турнир. Шешенстан республикасының астанасы Грозныйда Гран-при Бүркіт атты халықаралық турнир өтуде. Осы жарыста финалға шықтым. Мен Қазақстан намысын қорғаймын. Алаш Прайд клубының мүшесімін. Атақты спортшымен жаттығып, сыйлықтарды қабылдаған жетім балалардың жүздері бал-бұл жанды. Жекпе-жек әдістерін қайталаудан шаршамағандар болашақта мықты спортшы болуды армандайтындарын да жасырмады. Бізді қонаққа шақырып отқан Рамзан Алгереев қана Алаш Прайд клубына, Байнақ клубына, сосын осы жерде көмектесіп отқан жігіттерге бәріне рахмет айтқымыз келеді. Бұл кісілерге келешекте спортта көп жеңіс тілейміз. Жаңа Рамзан бауырымыздың айтып отқан енді ауылында чемпионат болады деп отырмын. Енді Грозныйда Алаш Прайд атынан шығайын деп отыр. Соның бәріне сәттілік тілейміз. Желаем им от лица пацанов удачи в спортивной жизни. Удачи в спортивной жизни, успехов, побольше побед, и чтобы никогда не грустили, было все хорошо. Үлкімдісті тындыруға Рамазан Әлгерейппен бірге спортшы Дәурен де атсалысып келеді. Бүгін бұл мерекеге орай біз Бойцовский клуб Байнақ және біздің бауырымыз Алаш Прайд клубынан Рамазан Әлгерейев кішкене досымызда келген Дидар деген Бакижанов. Сол бәрім жиналып, кішкене баларға сыйлық жасап, мастер-класс көрсетіп, сол кішкене балардың көңілін көтеріп, сондай мерекеге орай баларға қызық болсын деп. Спортшылар қайырымдылық шараларын келешекте де жалғастыруға уәде берді. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбек, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қарағанды облыстық индустриальная Қараганда газетінің дәстүрге айналған жеңіл атлетикалық эстафетасы өтті. Қазақстан халықтарының бірлігі үніне арналған спорттық іс-шара 69 жыл қатарымен өткізіліп келеді. Биылғы жылдың ерекшелігі эстафетаға аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев қатысты. Баршаңызды индустриальная Қараганда газетінің жүлдесі үшін ұйымдастырылып отырған жеңіл атлетикадан облыстық эстафетада көруге қуаныштымыз. Ат әлемге әйгілі Серік Сапиев, Аблайхан Жүсіпов секілді спорттың шыңына көтерілген майталмандардан бөлек аталмыш эстафетаға 90-нан астам команда 4000-ға жуық адам қатысты. Салауатты өмір салтын насихаттаушылардың қатарында Қарағанды облысы ассамблея төрағасы аймақ басшысы Бауыржан Әбдішев те болды. Құрметті жерлестер, бүгін үлкен мереке. Қазақстан бірлік күнінің кеше үлкен атап өттік, бүгін соның жалғасы. Бүгінгі осы үлкен шара бәрімізге қайырлы құтты болсын. Бүкіл қатысушыларға үлкен жеңіс тілеймін. Мәре сызығы Сәкен Сейфуллин атында Қазақ драма театрының алаңында болды. 70 жылдық тарихы бар спорттық іс-шараны индустриальная Караганда газетінің бас редакторы Владимир Рыжков бейбітшілікті қолдау ретінде өткізілуде деп түсіндірді. Это тоже единство, единство народа и власти. Может быть, это громко звучит, но очень важно, когда руководители города, области участвуют вместе с нами в наших больших праздниках. Іс-шара барысында әртүрлі ұлт өкілдері өз өнерлерін ортаға салып, ұлттық тағамдарынан дәм татқызды. Тамашалауға келген бір шаңырақ астында еңбек етіп өмір сүрген жұртшылықта шек болмады. Бірлікті ту еткендер газеттің жүлдесі үшін барын салды. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басы дүйсенбіде келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.